Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында дала өрті оқшауланды. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, алапат өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің 557 қызметкері, 88 техника және 4 тікұшақ жұмылдырылған. Құтқарушылар сумен және жанармаймен қамтылды. Азық-түлік мәселесі елді мекендерде жеткілікті, жолдың бойында өрт жоқ, кез келген техника елді мекендерге жете алады. Тағы бір айтатын жағдай, әлеуметтік желілерде мал шығыны бойынша ақпарат шығуда. Бұл ақпарат ресми емес. Аудандық әкімдікте жедел желі ұйымдастырылды.